уақып беруші адамды шариғатта уақиф деп атайды. Ал уақыпқа қойылған мүлікті мауқуф, ал уақыпты алушы адамды мауқуфун алейх. Төртінші уақыптың рүкіндеріне жататын сиға дейді, сөз формасы дейді. Яғни уақыпты атағандағы сөзі, ниеті. Уақып жасалған адамдар мауқуфун алейх, өзіне уақып жасалған тарап, уақып жасалған кісінің уақыбын қабылдап алған тарап болып табылады. Яғни уақифтің дүниесін қабылдаған мауқуфун алейх болады. Уақыптың мақсаты уақып мүлкі арқылы уақып жасаушы үнемі сауап алып тұру болған үшін, уақып жасаушы уақып мүлкінен түскен пайданы сауап пен ғибадат үшін атауы шарт дейді. Яғни уақып қойған мүлкті міндетті түрде тек қана сауап пен және құлшылық үшін деп атау керек дейді. Уақып мүлкін қабылдап алған тарап қандай шарттарға сай болу керектігін төмендегідей болмақ дейді. Бірінші, уақып мүлкін қабылдаған тарап қайырымдылық үшін құрылған мекеме болу керек. Және бұл мекемеге қойылған дүние уақыптаушы тарапынан уақып сауап пен ғибадат үшін болуы тиіс дейді. Мысалы, мына жерде мына уақыптың түрлерін өтеміз, Алла қаласа. Және ұрпаққа арналған деп айтып жатырмыз ғой, діни, қайырымдылық деп түрлер деп. Ұрпаққа арналған, жартылай ұрпаққа арналған түрлер деп. Енді мына уақыптың мына Османия кезінде болған ақша уақыбы дегенде болған. Ол енді мына Европада бүкіл әлемдегі ислам жалпы банктердің құрылу жүйесінің негізі болған дейді. Өйткені сол кездегі уақыпқа дүние емес, адамдар ақшасын қояды, сол ақшаны бір адамға қарыз хасан дейді. Яғни пайызсыз қарызға берген кездер болған екен. Бір уақыттары енді Османияның бір мемлекетінің облыстары әр жағы ғой, соның бір мемлекетінің басшысы уақып қорынан кәдімгідей қарыз алған дейді. Бір сондайға дейін барған дейді.